Түркістан облысындағы Шардара су электр станциясын жаңғырту жұмыстарының келесі кезеңі басталды. Әбден тозығы жеткен тоғындыретін 4 генератордың екеуі жаңартылды. Олар бір ай бойына сынақтан өткізіліп, қазір қалыпты режимде жұмыс істеп тұр. Жалпы бұл жоба энергия тапшылығын сезініп отырған өңірді қуат көзімен қамтамасыз етуде және су ресурстарын тиімді пайдалануды арттыруда үлкен маңызға ие. Жаңғырту жұмыстарының нәтижесінде енді Шардара станциясында жылына 57 миллион киловатт қуат артық өндірілетін болады. Ал энергияның тиімділігі 7%-ға көбейгелі отыр. Жаңа генератордың артықшылығы көп. Әрбірі 31,5 мегаватт қуат өндіруге қауқарлы. Бұрынғыдан 6-7 мегаваттқа көп. Ең бастысы ескі генераторға қарағанда 2 есе ұзақ жұмыс істейді. Станцияның апатты жағдайда тоқтап қалу қаупін азайтады. Жалпы саны станцияға осындай 4 қондырғы орнатылады. Қазір жұмысшылар қуат өндіретін 3-ші ескі гидрогенераторды бұзып, бөлшектеп жатыр. Бекітілген кестеге сай, бұл уақытта осыған дейін іске қосылғандары жұмыс істеп тұрады. Бір лопсымыз артық, одан кейін камераның көлемі жоғары. Бұрын 5 метр болғанда 5:30 болды. Одан кейін бізде мынау статорларымыз, аммоткаларымыздың бәрі өзгерді. Одан кейін барлық системамыз автоматизация. Жаңа қондырғы қойылғаннан кейін КПТ-міз жоғарылады. Шардара су электр стансасы еліміздің оңтүстігіндегі ток өндіріп қана қоймай, оны тұтынуға дайын етіп, әрі қарай тарататын бірден бір орын. Мұнан бөлек, су қоймасы ирригацияны реттеп, су тасқынының алдын алады. Түркістан облысы жылда 4 миллиард киловатт сағатқа дейін электр энергиясын тұтынады. Станса бүгінге дейін соның 1/10-ын өндіріп, қажеттілікті өтеп келді. Түркістан облысының қажеттілік өндіру энергиясының модернизацияға дейін, жаңғырту жұмысына дейін 9% өндірген. Қазір жаңғырту жұмыстары аяқталып біткеннен кейін 15-17% өндірісіне покрываться етеді. Қайта жабдықтау ісіне 38 миллиард теңге бөлінген. Оның 32% станцияның өз қаржысы, қалғаны несиеге алынған ақша. Шетелдік жаңа қондырғылардың Шардараға түгелге жуға келінді. Жаңғырту жұмыстары келер жыл ақпан айының соңында толығымен аяқталмақ. Түркістан облысынан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.